Павлодарда ондаған жылдар бойы жөндеу көрмеген білім беру нысандары жаңартылып жатыр. Жаңа оқу жылына қарай 30-дан астам мектеп пен балабақшада күрделі жөндеу жұмыстары толық аяқталады. Мамандардың айтуынша, мұндай ауқымды жөндеу жұмыстары бұрын-соңды жүргізілмеген. Павлодар қаласында апатты жағдайдағы мектептер жоқ, десе де жөндеуді қажет ететін мекемелер баршылық. Науқан кезінде 32 білім беру нысаны күрделі жөндеуден өткізіледі. Мысалы, мыңға жуық оқушыға шақталған бұл білім ошағындағы спортзал 40 жыл бойы күрделі жөндеу көрмеген. Биыл жаңартылып жатыр. Сложность это само по спортивному залу. Спортзалдың едені толық ауыстырылды. Ондаған жылдар бойы жөнделмеген соң біраз қиындықтар болды. Қазір әрлеу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сосын асхананы жөндеуге кірісеміз. Ал 200 қыз тәрбиелатын бұл балабақшаның төбесінен 8 жыл бойы су ағыпты. Биыл нысанның шатырынан бөлек қасбеттері, терезелері түгенделді. Күрделі жөндеуге 20 миллион теңге бөлінген. Была очень большая проблема с кровлей. Балабақшаның шатыры тесіліп, біршама уақыттан бері төбеден тамшылап су ағатын. Сондай-ақ аулаға төселген асфальт ойқыш-ұйқыш еді. Енді міне тегістелді. Балалар мен ата-аналар риза. Қазір 20 ғимаратта күрделі жөндеу жұмыстары аяқталды. Қалғаны жаңа оқу жылы басталғанға дейін бітірілуі тиіс. Контроль за ходом работы. Білім беру нысандарын жөндеу науқаны сала мамандарының жіті бақылауында. Бүгінге дейін жұмысына салғырт қараған мердігерлер болған жоқ. Біз өз тарапымыздан техникалық және авторлық қадағалау жүргіземіз. Жөндеу жұмыстары оқу жылы басталғанша толық аяқталады. Облыс орталығында 42 мектеп пен 72 балабақша бар. Бүгінгі күні олардың басым бөлігі жаңа оқу жылына сақадай дайын тұр. Айта кетейік, биылғы жылғы жөндеу науқанына жергілікті бюджеттен 700 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Самат Оспанов, Хабар 24, Павлодар.